Қайырлы күн достар, менің арнама қош келдіңіздер. Сіздерге өзімнің ең сүйікті салатым, фунчозу салатының рецептісін ұсынамын. Міндетті түрде жасап көріңіздер, өте оңай жасалады. Фунчозу салатын дайындау үшін бізге фунчозу лапшасы керек болады. Сәбіз, қияр, пияз, тәтті бұрыш, самсақ, сұйық май, уксус, сіркесі 9% және сойлы соус, әртүрлі дәмдеуіштер қоссаңыздар болады. Ең алдымен қиярды осылай дөңгелетіп, соломка тәріздес қылып турап аламыз. Міне қиярды турап алды. Келесі кезекте пиязды да дәл солай соломкаға тураймыз. Ал сәбізді үккіштен осылай өткізіп алыңыздар. Сарымсақтың 2-3-тісін осылай ұсақтап турап алыңыздар. Міне бізде бәрі көкөністердің бәрін турап алдық. Келесі кезекте фунчозу лапшасының үстіне қайнаған ыстық су құямыз. Қақпағын жауып 7-8 минутқа қойып қойыңыздар. Піскен лапшаны салқын сумен жуып осылай жуып аламыз. Кейін бұл ұзын болғандықтан жеген ыңғайлы болу үшін пышақпен немесе асық бөлменің қайшысымен осылай кесіп алыңыздар. Ыдысқа барлық көкөністерді салып аламыз. Одан кейін дәміне қарай дәмдеуіштер қосамыз. Қара бұрыш, қызыл бұрыш, тұз және де самсақты қосамыз. Кейін үстіне қыздырылған ыстық майды құямыз. Араластырамыз. Ас қасықты толтырмай сірке суын құямыз. Және де соя соусын құямыз. Күнжітті қоссаңыздар болады, қоспасаңыздар да болады. Бірінші табаға қыздырып, осылай қыздартып алдым. Үстіне фунчозу лапшасын салып, бәрін жақсылап араластырамыз. Барлығын жақсылап араластырғаннан кейін бетіне күнжіт сеуіп, қақпағын жауып, тоңазытқышқа 1-2 сағатқа қойып қойыңыздар. Сол кезде дәмі ерекше болады. Мінекей біздің салатымыз дайын. Менімен бірге болғандарыңызға рахмет. Ұнаса лайк басуды ұмытпаңыз.